Allah Subhanahu Teala Kur'an'da Ahzab suresinin 56. ayetinde böyle dedi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. İnna Allaha ve melaikatehu yusalluna ale'n-nebi ya eyyuhellezina amanu sallu aleyhi ve sellimu teslima. İnna Allaha Allah bastayt. İnna Allaha arasında Allah Teala ve melaikatehu yani Allah Teala'nın bütün periştileri yusalluna ale'n-nebi. Ana Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat aytat. Ya eyyuhellezina amanu o Allah'a iman keltirgen mu'minler sallu aleyhi sendir de ol Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve salavat aytınlar ve sellimu teslima yani oğan sellimu teslimanın iki türlü mağınası var. Biri o selim beru, ikincisi onun alıp gelgen nersesine tolığı itaat kılu. Ya oğan salavat selam aytınlar degen mağına var. Oğan salavat aytınlar dağını onun alıp gelgen nersesine tolığı itaat kılınlar degen mağına da var bul sellimu teslimanın aslında. Bu yerde niye gelip çıkadı? Bu yerden keletin dünya Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin Allah Teala'nın alındığı mertebesi. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin derecesi biz ana aslında aytıp bolgandan keyin dua kılamız ve Allahumma rabb hadhihi da'vati tamma was-salati al-qa'ima ati Muhammeden el-vesilete ve'l-fadile ati Muhammeden el-vesilete ve'l-fadile. Nimus el-vesilete el-fadile. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem azan aytıp bolgandan keyin peygamberimizga neyimiz? Allahumma rabb hadhihi da'vati tamma. Allah munav bukul toliq da'vamdi, jan shaqiruvimdi. Ey namozga kelinglar, namozga kelinglar deb shaqiruv azan. Sol shaqiruvimdi toliq qabul qilgin. Da'vati tamma va salatil qa'ima. Jani peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemga aytilgan salavatimdi, ya osi qabul qilgin. Ati Muhammeden Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e el vesile Muhammeden el vesilete vel fadile olu bolgan derecesi büyük bolgan vesilendi bergin degen duğan aytamız. Bu yerdeki vesileden mağına erten kıyamet kayımda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin mine osu duğan üretip jatkan kezde aytkan sözü var. Sendir er azan aytılgandan keyin osu duğanı sol vesileni mağan surap beringdir Allah Teala'dan. Ütkeni vesile degen dünya Allah Teala'nın mahlukatlarının içindeki en jogarı bir ornu var dayındagın. Ya Allah Teala'nın mahlukatları var. Ya, ol meselen periştiler var, jındar var, adamlar var, can canavarlar var. Ya odan da bölek biz biletin, biz bilmeytin talay talay Allah'tın jaratkan jaratılısları var bu alemde. Mine sol jaratılısların içindeki en jogarı mertebe el-vesile bolup esептелинет. En jogarı yani mahlukat, mahluktun, yani jaratılgan, jaratılıstın jetip baruuna mümkün bolgan en soñgı şek. Odan ar jak karay ne jok, derece jok. En soñgı şek jaratılıstın. Ol ne? Ol el-vesile. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aytat. Allah subhanahu wa ta'ala mine sol vesileni bir adamga dayındagan deydi. Sol bir orunda bir adamga dayındalgan jäne sol orunga menin boluumdu men ne kılam? Kalayım. Allah Teala sol orunda mağan boluğun kalayım. Sendir de azan aytıp bolgandan keyin mağan Allah'tan sol orunda sırap berindir deydi. Bul bir Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in bizge aytkan vesiyeti. Bırak degenmen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e biz onu suramay koysak Peygamberimiz bermey Allah Teala oğan ol orunda bermey koyama? Jok. Allah Teala ol orunda Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e bekitip bolgan. Ол орынға Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям бектіліп болған, бірақ сонда да Мухаммед саллаллаһу алейхи ва салламның әдебінен Аллаһ Тағалаға деген әдебі, Аллаһ Тағаланың алдындағы өзін құл, өзінің бір төмен санауының дәрежесінен ол кісі әрдайым Аллаһ Тағаланың соны сұрайтын болған. Мысалы Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям: "Е Алла, менің күнәмді кешір" деп сұрайды. Бірақ Пайғамбардың күнәсі бар ма еді? Пайғамбардың күнәсі жоқ еді. "Е Алла, маған жәннетті нәсіп ет" дейді. Не Аллах Тағала пайғамбарды жәннатқа кіргізбей қоя ма? Неге жәннатқа кіргізеді? Негізі оның денесінде күнә жоқ. Денесінде күнә жоқ болса, Аллаһтан күнә жоқ болса да, Аллаһтан күнәмді кешір деп сұрауы, және де жәннатымен сүйіншіленген болса да, Аллах Тағаладан жәннатты бер деп сұрауы, пайғамбар Мухаммед саллаллаһу алейхи ва салламның өзінің жаңағыдай пенделік дәрежесін және Алланың алдындағы пенде екен әдебінің сақтағандығын білдіреді. Және де бұл хадистегі да Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва салламның бізге сендер маған сол василаны сұрап беріңдер деп айтуы, яғни біз оған сұрамай қойсақ бермей қоятын жер емес ол. Ол оған итак та ол сол орынға барады. Бірақ оны бізге сұрап беріңдер деуінің мән мағынасы ол не?
ol tağı da Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin Rabbul Aleminin aldındağı edeptiligin bildiriydi. Subhanallah. Mene sol Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'e ne berilir kıyamette? El vesile degen öte bir öte ülken joğar mertebe, derece. Bırak bu derecege odan başka hiç kim layıktı bolalmaydı. Tıpkı periştelerin ülkenleri olsa da. Biz periştelerin ülkenlerini tanıyımız o ya. Cebrail degen perişteni tanıyımız, Mikail degen perişteni tanıyımız, İsrafil degen perişteni tanıyımız, Azrail degen perişteni tanıyımız, Malakul Mautta, Hamalatul Arş bar, Arşı kötürüp durgan perişteler bar, odan bölek Kiraman Katibin bar, odan bölek Melik degen perişte bar, Hazainul Cehennem bolgan, cennetin içinde kança, ömürde kança kança perişteler bar. Bırak Allah Subhanahu wa Taala yin joğarı dereceni periştelerge emes. Jındarga emes, adamdardın barlığına emes, adam aleyhisselamga emes, adamnın atası bolgan, onu bizdin süyükti elçimiz, bizdin süyükti paygambarımız Muhammed Mustafa sallallahu aleyhisselamga dayındagan eken. Jäne kıymetti ol kişi sol jere turadı. Kıymetti ol kişi sol jere turadı. Endi qaraңыз, paygambarımız sallallahu aleyhisselamga salavat aytuumuzdun, paygambarımızga salavat aytuumuzdun, bizge paydası bar mı, paygambarımızga paydası bar mı? Bizge paydası var. Paygambarımızga onun bir payda ziyanı yok. Biz aittik ne, aitpadık ne, biz suradık ne, suramadık ne, oğan, ol, orın berilip boğan. Onday bolsa, Paygambar Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'e salavat aytu menin, paygambardın derecesi emes köterletin, paygambarga salavat aytıp jatkan adamnın derecesi köterlet. Onu bir matematikalık körünüste bulay bir dälildesek bolat. Aqli bir dälilde. Mesela, Maqam-ı Mahmud, paygambarımız turgan derece 100'de tur. Мен неде турмын? Мен 10да турмын. Пайгамбарга салават айткан сайын мен не истеймин? Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямга жакындайм. Ондай болса, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямга салават айткан сайын бул 100ден 101ге 102ге көтөрүлмөйт. Неге? Өткөн одан 100ден ар жакка не жок? 101 102 деген нерсе жок. Бирок мен 10да турмын го. Менин үстүмө не бар? 11 12 13 14 15 20 бар. Ондай болса, пайгамбарга салават айткан сайын мына киси эмес көтөрүлөтүн Peygamberga salavat aytıp atkan kişinin derecesi köterledi. Subhanallah. Allah Subhanahu wa Taala ol kişinin derecesini sonday biyik kılganşı, sonday biyik bilesizdir mi? Ana Sidratul Muntaha degen jerge Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Cebrail aleyhisselam arqı Cebrail aleyhisselammen birge jağaday asmanga köterilgen kezde Sidratul Muntaha'ga baradı. Yani mınav alemdegi eñ bir ulu bir mekin. Жаратылган жаратылыстың ішінде ең бір ұлы болған бір мекен, оған әлі ешкім бара алмаған бір мекенге қарай Алла субхана ва тааля пайғамбар Мухаммед саллаллаһу алейхи ва саллямды қанша-қанша қиыншылықтардан кейін, білесіздер, Меккедегі 10-шы жылы болған оқиғалар қандай қиыншылық болған? 10-шы, 11-шы жылдары Хадиша анамыздың қайтыс болуы, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллямның көкесінің қайтыс болуы, меккеліктердің қатты зиян беруі, таифтықтардың ол кісінің қуып шығуы, осы арада қатты қысым Peygamberga da kat kısım bolup ketkenden keyin, Müslümanlarga da kat kısım bolup ketkenden keyin, Peygamberimizin jüreğindegi jañada bir dinge kızmet, dindi jayuğa degen bir jañ jüreğindegi bar dünyanı odan da mıkty kılıw üçin Allah Subhanahu wa Taala onu kayda alıp bargan, mine sol asmanga köterilgen, asmanga köterilip jannatty körsetken, asmanga köterilip tozakty körsetken, Sidratul Muntaha'ga bargan Rabbisi men söylesip sol jerden 5 ustunnyñ biri bolgan namazdı jerge adam balasına buyruk retinde alıp kelgen. Mine sol jerdegi paygambarımız sallallahu aleyhi ve sellem men Cebrail aleyhisselam ketip baratkan kezde belgilengen orunga. Belgilengen orunga barıp Allah sol jerde ol kişige namazı farz kılınğan belgilengen orunga ketip baratkan kezde Cebrail aleyhisselam bara almay kalıp koyat jart jolda. Aytpesem Cebrail degen sumduk perişte anau. Periştelerdiñ ulusı, özüñiz oylañız, eñ ulu bolgan perişte, ağız toltırıp aytsaq da derejesin adagala almaytındai derejede. Jañında hadislerde keletindei, 600 kanatı bolıp, är bir kanatının äşin bir uşı, mınau älemdi jawıp koyatındai derejedegi öte ülken Cebrail aleyhisselam, mine sol Sidratul Muntaha'ga bara jatkan kezde, paygambarımız sallallahu aleyhisselammen birge ar jaqqa bara almay qalat. Paygambarımız sallallahu aleyhisselam oğan qaragan kezinde, ol Cebrail aleyhisselam sonday bir jañında bir әбіржіген күйде пайғамбарымыз сасым оны көреді. Ей, не болды? Жүрсей дегенде Жәбірейілдің сөзі бар ғой, ә? Я Расулулла, ей Мухаммед саллаллаһу алейхи ва саллям, ар жақ қарай мен бара алмаймын, ар жақ қарай мен бара алмаймын деп Жәбірейіл алейхи саллам қалып қояды. Сол кезде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям Жәбірейіл бара алмай тұрған нүктеге не істеді? Ол Аллаһ тағала оны алып барды.
Cebrail baralmayı tırgan nüktüge Allah Subhanahu wa ta'ala ol kısını Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de alıp. Osunun özü Peygamberimizin derecesini bildiriydi. Onun derecesi tek adamların içinde gana emes. Jer aleminde gana emes. Aspan aleminde de ol kısının abroyu jogarı. Aspan aleminde de periştelerin arasında da ol kısının abroyu jogarı. Ol kısının abroyu Cebrail'den de, Mikail'den de, İsrafil'den de, Azrail'den de, Hamalatlı Arş'tan da жоғары. Бүкіл жаратылған жаратылыстың бәрінің ең жоғары орында кім тұрады? Біздің сүйікті елшіміз Пайғамбар Мұхаммед саллаллаһу алейхи салам тұрады. Міне сол кісіге деген жүрегіміздегі махаббатты қайтадан ояту үшін біз ұмытып кеттік қой негізі. Ол кісінің өмір баянын ұмытып кеттік. Ол кісінің өмірін оқымаймыз да, қарамаймыз да. Мынау күйгелең дүниенің тіршілігімен жүреміз, жүреміз, бизнес қыламыз, жұмыс жасаймыз, огород істейміз, анау қыламыз, мынау қыламыз деп жүрген кезімізде ол кісіні мүлде есімізден де шығарып қойдық мәселенше. Бірақ әсілінде ол кісі сол кісі еді ғой негізі, нағыз бізге керек болған адам. Нағыз өмірімен айналысу керек болған адам, оны зерттеу керек болған адам, жаттауымыз керек болған адам. Неге? Бұл өмірде де біздің дәрежемізді биік қылған, ертең қияметте де Алланың алдында Аллах Тағала мен екеуміздің ортамызда тұрып шырылдап, шырылдап бізді шапағат ететін сол кісі еді ғой негізі. Бірақ өкінішке орай сол кісіні ұмытып баратқан жайымыз бар. Ғұламаларымыз осы нәрседен уайымдап, тым болмағанда осы Рабиул Ауал айын ей мұсылмандар пайғамбарымызға арнайық. Сөйтейік те осы айда пайғамбарымыздың туылған күнін, туған күнін тойлау дегенде анау біздің ойымыздағы туған күн емес, ана торттың үстіне жаңағындай спичкаларды қойып, үф деп, жаңағындай туған күн құтты болсын, туған олай емес. Туған күн, пайғамбардың туған күнін тойлау деген немен болады? Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи салям өмірін үйренумен болады, үйретумен болады. Пайғамбарымыз еске алумен болады, салауатты көбейтумен болады. Отбасымызға ол кісінің отбасы да ол кісінің өмірін тірілтумен болады. Жамағаттардың арасында ол кісінің өмірін тірілтумен болады. Бүкіл әлемдегі момын мұсылмандардың арасында ол кісінің өмірін тірілтумен болады. Міне пайғамбардың туған күнін тойлау деп соны айтамыз біз. Осыны бидағат десең ажа қарай білмедім енді. Енді мына жердегі аятымызға қаралатын болсақ міне сол қараңыз. Инналлаха Аллах Тағаланың өзі Аллах Тағаланың өзі. О малаикатаху және Аллах Тағаланың періштелері. Юсаллуна аля наби. Ол Мухаммед саллаллаху алейхи саламға не айтады дейді? Салауат айтады дейді. Субханалла. Мына жерде имам Бухари рахимахуллахтың Абу Алиядан келген бір керемет бір сөз бар. Салатуллахи бұл жердегі Аллах Тағаланың салауаты дейді. Санауху алейхи индал малаикати пайғамбарымыз Мухаммед саллаллаху алейхи саламның дәрежесін періштелердің алдында биік қылуы. Не болмаса періштелердің алдында пайғамбарымызды мақтауы дәрежесін биік қылуы деп есептелінеді дейді. Яғни Аллах Тағала салауат айтады дедік қой. Алладан келетін салауат деген ол не десе, имам Бухари Абу Алия деген кісіден нені жеткізеді? Санауху алейхи индал малаикати. Пайғамбар Мухаммед саллаллаху алейхи саламның атын, абыройын періштелердің алдында атап, періштелерден дәрежесін биік қылуы дейді. وَصَلَاتُ الْمَلَائِكَةِ Al енді періштелердің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламға салауаты әд-дуау пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламға жасайтын дұғалары дейді. وَقَالَ ابن عباس رحمه الله ابن عباس رحمه الله айтады يُصَلُّونَ وَيُبَرِّكُونَ пайғамбарымыз саллаллаху алейхи саламға періштелердің салауаты деген Аллах Тағаладан пайғамбарымызға береке сұрауы дейді. Субханалла. Ондай болса Алла Субхану Тааланың пайғамбарымызға айтқан салауаты деген сөздің мағына ол не? Аллаһумма салли аля сайидина Мухаммед деген Аллаһтың сөзі ма? Жоқ. Аллаһ Тағаланың пайғамбарға айтқан салауаты Аллаһ Тағаланың пайғамбардың дәрежесін, мәртебесін бүкіл халайықтың үстінде биік қылуы есептелінеді деген. Оның атын жар салып, оның затын, оның атын, оның абыройын, оның мәртебесін бүкіл халайықтың арасында, олардың ішінде періштелердің алдында да дәрежесін биік қылуы Алланың Мухаммед саллаллаху алейхи саламға айтқан салауат екен. Ал енді періштелердің Алла субханаһу тааланың елшісі пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи салауат айтуы міне сол Аллах дәрежесін биік қылып тұрған адамға қарап тұрып Аллах Тағаладан не Алла оның дәрежесін тағы да биік қыл, оның мәртебесін тағы да биік қыл деп оған айтқан дұғасы екен.
Subhanallah. Endi özüñiz ойлоңуз. Allah derecesin biyik kılıp jatkan pende. Periştelerden barlığı onun derecesinin biyik boluğuna duğa kılıp jatkan pendenin abroyunun kanday ekendigin. Subhanallah. Bilesiz ba, biz kim biz? Biz sol kisinin ümmetimizşi. Misal menin ağam bolsa da, menin ağam bolsa da, menin ağam deputat bolsa men kalay jürim? Ya? Misal menin ağam жаңандай анау мәжілісте анау Алтын Ордада отыратын номері бірінші депутаттардың біреуі болатын болса мен ойбай анау сарағашқа сыймай жүремін ғой мен жан жақтағылардың бәрі о Нұреке Нұреке қалайсың қалайсың деп біреу анау сыйлап кетеді біреу мынау сыйлап кетеді біреу машина сыйлап кетеді біреу солай болып кетемін ғой мәселен ше ал енді менің ағам президент болса ойбай сөйлей алмай қаламын ғой мен жаңа жерде ну жақсы енді жалпы айтқан кезде яғни менің бір туысқандарым менің туысқандарым бір өте үлкен дәрежедегі адам болса мен түк істемесем де ештеңке істемесем де мен немін менің дәрежем бәрі халықтың арасында биік болады енді өзіңіз ойлаңыз бұл пайғамбар саллаллаху алейхи вассаламның былай айтқан кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның дәрежесін былай айтқанда пайғамбар аллах тағаланың бір несі сияқты енді туысқаны деп айтуға келмейді енді бірақ аллах тағаланың ең бір сүйікті болған пендесі болып Алланың адамы ретінде қалыптасып атқан болса, сол Алланың адамы ретінде қалыптасқан адамның артындағы үмметі болудың өзі қандай үлкен мақам да ше, субханалла. Валлахи, біз пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның себебінен бізге келетін нығметтердің қадірін біз біле бермейміз. Валлахи, момын мұсылмандарға пайғамбарымыз себепті өте үлкен үлкен дүниелер келеді. Өте үлкен үлкен. Өйткені Аллах тағала уа ма арсалнака илля рахматан лил аалямин дейді ғой аллах тағала ей мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам біз сені әлемдерге рахмет қылып жібергенбіз дейді яғни алланың рахметіне жетіп барады алланың рахметі деген нәрсені жер әлеміне кім алып келген пайғамбар мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам алып келген өзіңіз ойлаңыз алланың рахметі деген дүниені жер бетіне мұхаммед саллаллаху алейхи вассалам алып келген